Бай Құнанбайұлының 175 жылдығына арналған халықаралық, республикалық, облыстық, қоғамдық маңызы бар 500-ден астам шара өтеді. Бұл туралы орталық коммуникациялар қызметінде Қазақстан Республикасының мәдениет және спорт вице-министрі Нұрғиса Дәуешов мәлімдеді. Оның сөзінше, әр өңірде ғылыми-танымдық, шығармашылық, мәдени-бұқаралық шаралар ұйымдастырылады. Бұдан бөлек ұлы ақын шығармалары 10 тілге аударылып, 3000 данамен басылады және ол әлемнің түкпір-түкпіріне таратылады. Одан бөлек 3 қойылымдық деректі фильм түсірілді. Ұлы даланың ұлы ақыны атты ақындар айтысы өтеді. Тәуелсіздікке толғау, елім менің республикалық шығармашылық байқауларын өткізу де жоспарланған. Бұл өзің жақсы білесіздер, Абай бабамыздың Жидебай бөрлі жерінде Абай бабамыздың тұрған үйі, қыстағы Семей қаласындағы орталық музейі және бөрлідегі Мұхтар Әуезов атамыздың туған үйіндегі музей барлығы мына музификациямен жұмыстар жүргізіліп, оған реставрациялық жұмыстар және Абай атындағы жаңа орталық Семей қаласындағы музейге жаңағы құрылыс жұмыстары да жүргізілетін болады. Абайтанушы ғалым Ғарифолла Есім көркем фильм түсіруде асығыстық жасамау керек дейді. Өйткені Абайды толық танып білген жоқпыз деген пікірін білдірді. Біз Абаймен бірге өсейік. Біз қазір Абаймен бірге өсіп келе жатырмыз. Мынау президентіміздің мақаласы осы туралы. Біз Абаймен бірге өсіп келе жатырмыз тәуелсіз жылдарында. Тағы кішкене өсуіміз керек болып тұр. Абайды түсіну жалпыны біздің қоғамда әлі жеткілікті болмай жатыр. Сөздердің мынау сұрақтарын болып жатқанда сол. Абайды тереңірек баруымыз керек Абайға. Ойланайық. Уақыт бар ғой, асықпайық. Сол емес пе? 1-2 жыл қазір біздің драматургтар ойлансын, режиссерлер ойлансын, біздер ойланайық.